Ассаламу алейкум. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін көретіндеріңіз. Абай қаласында қоғамдық көлік қатынасы қиындап кеткен. Салдарынан тұрғындар автобуспен емес, жаяу не такси жалдап жүруге мәжбүр. Ана балалар жүретін жол жоқ, тротуар жоқ. Балалар вообще жаяу жүргенде үстеріне машинеден су шашырап, үстері қап-қара кір боп келеді. Қаламызда жалғыз басты ана алты баласымен неге құрылыс нысанын паналап жүр? Әкелері жоқ бүлдіршіндерге үкімет қандай серт беріп отыр? Сәлден соң білесіздер. Теміртау қаласында төрт аяқтылардың сайысы өтті. Итке түрлі бұйрықтар беріп, оның қалай орындайтынын байқаған ұйымдастырушылар оларға түрлі киімдер кигізіп, сән үлгісін көрсетті. Абай қаласының тұрғындары такси жалдап жүруге мәжбүр. Бұл қарапайым адамдардың тұрмыс жағдайларының жақсарғаны емес, қоғамдық көліктің дұрыс қатынамауынан туындап отырған жағдай. Бұдан бөлек мұндағы көше бойындағы жарық бағандары істен шыққан. Ал жол бойында жаяу жүргіншілерге арналған белгі жоқ. Жылдар бойы жауыр болған жайттар жергілікті тұрғындардың бас ауруына айналған. Автобусы сюда не ходят. Вот пускай поснимают, сколько километров туда пешком идти детям со школы. Мектепте екінші ауысыммен оқитын балалар, балабақшадан қайтатын бүлдіршіндер мен кешкілік жұмыстан қайтатын тұрғындар үшін қоғамдық көлікті тосып тұру қиямет қайыммен тең. Себебі күн ұзаққа бар болғаны, бір-екі рет төбе көрсететін қоғамдық көлік сағат үштен кейін мүлдем тоқтап қалатын көрінеді сөздерінше. Сондықтан Шахтерский және Железнодорожный, сондай-ақ Школьная көшесінің тұрғындары бір шақырымнан астам жерде жаяу жүріп өтеміз, немесе такси жалдап келуге мәжбүр боламыз дейді. Автобустар жүрмейді. Таңертең бір жүреді, 8:20-да, 9:20-да. Одан кейін автобус деген жоқ. Тоғыз жаяу жүреміз. Абайлықтарды алаңдатқан тағы бір мәселе жылу. Күні бүгінге дейін шағын аудандағы жекеменшік жер үйлер орталықтандырылған жылуға қосыла алмай отыр. Тапар кентінен келетін жылу құбыры тек қаланың орталық үйлерін ғана ыстық сумен қамтамасыз етеді екен. Ал Шалғай ауданының жер үйлері пеш жағуға мәжбүр. Абай қаласы бойынша барлық жекеменшік жер үйлерге орталықтандырылған жылуға қосуға рұқсат берілді. Алайда біз тұратын ауданға рұқсат жоқ. Қанша рет өтініш жаздық, барлығында да кері жауап алдық. Орталық аудандағы жер үйлерге жылуға қосылуға рұқсат бар. Жылу қызметкерлерінің айтуынша, егер де біздің ауданымыз қосылса, онда жылу құбырлары үйлерді жеткілікті түрде жылыта алмай қалады екен. Жолы мен жарығы, суы мен жылуы мұң болған қала шетіндегі шағын ауданның тұрғындары осылай деп дабыл қағуда. Тіпті көпшілік қол қойып, тиісті орындарға жолдаған өтініш хаттардың жауабы да осы күнге дейін ауыз толтырарлық нәтиже бермеген. Тұрғындардың қордаланған мәселесімен қалалық әкімшілік мамандары бұрыннан таныс болып шықты. Жаяу жүргінші белгісі мен көшелердің жарықтандырылуы мәселесі қаржыландыру кезінде оң нәтиже берсе, онда 2016 жылы аталмыш мәселе шешілет деген үміттеміз. Біздің түсірілім тобымызға Абай қаласының әкімі Ерғали Қысраунов жағдайды қолға алып, барлық амалдарды қарастыруға уәде етті. Ал біз өз кезегімізде аталмыш жайтты бақылап отыратын боламыз. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алты балалы жалғыз басты ана қаңыраған құрылыс нысанын паналап жүр. Жеті жылдан бері не пеші, не суы жоқ ғимарат суықтан аңырап жатыр. Бірақ биліктің кезектен тыс пәтер беруге еш күші жоқ екен. Асыраушысынан айырылған жас анамен біздің түсірілім тобымыз танысып қайтты. Ас ішетін асханасы да, жататын орны да, балалар ойнайтын алаңы да дәл осы ұядай бір бөлме. Ғабдышевтар әулеті бұған да 7 жылдан бері көніп келеді. Кенеттен жолдасынан айырылған жанья бар ауыртпалық өзіме қалды дейді. Қаланың қақ ортасында тұрып, су тасиды, пеш жағады. 18 ғасыр сияқты, суды тасимыз, от жағамыз. Свет қана бар әйтір тобы. Бұл абылай. Балалар далаға, туалет далада. Кезінде жолдасым тірі кезінде әйтеуір судың бәрін өзі істеп беретін, қазір бәрі өзімде. Көп балалы ананың басында баспанасы жоқ, алты баламен үй кезегінде де тұрған. Құрылыстан нәпақа табатын жолдасы өмірден кеткен соң, пәтер кезегінде жылжудың орнына дізімнің астына түсіп барамыз дейді. Барар жері басар тауы қалмаған отбасы бүгінде үкіметтің жәрдемақысына күн көріп келеді. Приемдарда да болдым, Назарбаевқа дейін де жаздық. Жазуын жаздық. Кезінде осыдан 2 жыл бұрын бір корреспондент мен қызымнан сұрады ғой. Сен осы лай тұрасың, басыңнан су ағады. Сен жағдайың жақсару үшін кім көмектеседі саған деді. Олайтын Назарбаев деді. Ол жерін олар көрсеткен жоқ.
кесіп тастады. Көршілері бүлдіршіндерге жаны ашығаннан қолдан көмекті аямайды. Бірақ жасана өз шаңырағы болуды армандап жүр. Қаңыраған төрт қабырғада балалар ауру болама деп алаңдаулы. Ал жергілікті билік кезексіз пәтер беруге қауқарымыз жоқ деп отыр. Жатақханалардың өзінде де орын жоқ сөздерінше. Бізде барлығы тек заң аясында кезек-кезегімен беріледі. Мүгедектер мен соғыс ардагерлеріне ғана кезексіз үй бере аламыз. Ол кісіге өз кезегін күтуіне тура келеді. Жанияның алты баласы да туыстарының үйінде тіркеуде. Қаңыраған осы құрылыс нысанынан да айырылып қалам ба деп үрейі басым. Биліктен күдерін үзген ананың енді алдында тұрған мың тұрғынның тезірек баспаналы болуын ғана тілеуден басқа амалы жоқ. Гүлназия Мерханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мемлекеттік кіріс басқармасы көлеңкелі бизнеспен айналысатындармен күресуде. Жыл басынан аймағымызда 400-ге тарта пәтерін заңсыз жалға беретін тұрғын әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Салық қызметкерлерінің тексерісі барысында 4 миллионнан астам теңге мемлекет бюджетіне түсті. Мемлекеттік кіріс пен шығыстың есебін облыс әкімшілігіндегі аппарат жиынында сала басшысы тізіп берді. Көлеңкелі бизнесті қатаң бақылауға алуды елбасының өзі тапсырған. Пәтер иелерімен қатар жолаушы тасымалдаушы орталықтар мен кәсіпкерлер де салықтан жалтарып өздерінің жұмыскерлерінің айлығын аз көрсеткен. Кіріс басқармасы құқық қорғаушылар мен жолаушы тасымалдау орталықтарына рейд жүргізіп, түрлі шараларды бірлесе атқаруда. Анықталған мәліметтер бойынша өткен жылы 39526 салық төлеуші 360 миллион теңге салықты төлемеген. 2015 жылы аймағымызда 388 пәтер иесі салық төлемей пәтерлерін жалға берген. Транспорт бойынша кәсіпкерлер 300 миллион теңгеден астам қарыз болды. Басқарма басшысы соңғы 10 айда бюджетке қайтарылған мемлекеттік кірісті атап көрсетті. Бұл сома 4 миллиардқа жуықтаған. Асылбек Дүйсебаев шенеуніктерге атқарылып жатқан жұмыстарды ары қарай жалғастыру тапсырды. Біз мемлекеттік кіріс жайында 2016 жылы қала және аудан әкімдерінен толық есебін алуды жоспарлап отырмыз. Тапсырылған жұмыстың қалай атқарылып жатқанын сол кезде анықтаймыз. Жергілікті билік өкілдері мемлекеттік кіріске кірмей қалған салықты үнемі бақылауда ұстамақ. Бұл салада Қарағанды, Теміртау, Ақтоғай және Ұлытау аудандары белсенділік танытуда. Сонымен қатар Қаражал, Приозерск қалалары мен Қарқаралы, Нұра аудандары да жақсы көрсеткіш көрсеткен. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюн, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарағандыда көлік үшін қызды аяусыз ұрып өлтірген азамат 18 жылға бас бостандығынан айырылды. 24 жастағы қала тұрғыны өзі армандап жүрген BMW көлігін сатпақшы болған қызға ақшасын бөліп төлеуге ұсыныс білдірген. Сатушы қыз қолма-қол ақша талап еткендіктен қылмыскер оны ызамен өлтіріп тастағанын мойындаған болатын. Бумажный комплект препарата Боза Шевченко. Мужские спортивные брюки серого цвета. BMW маркалы көлігін сатамын деп өмірі қыршын кеткен Ирина Шевченконың іс-түссіз жоғалған туыстары жаздыгүні әлеуметтік желілерге де таратқан еді. Тәртіп сақшылары көлікті қаланың аулаларының бірінде тауып, көп ұзамай күдіктіні де қолға түсірді. 24 жастағы азамат бойжеткенді аяусыз өлтірген сол кез мойындағанда болатын. Қапыда туғанынан айырылған жақындары қатыгездік танытқан азаматты жазадан құтылып кетпеуін өздері қадағалаған. Ну, о том, что сказал прокурор, я его полностью поддерживаю. Также прошу применить самую суровую меру наказания. Қалтасында қолма-қол ақшасы болмай, бойжеткенді көлік үшін бөліп төлеуге көндіре алмаған азамат бойжеткенді ақыры қала сыртына шығарған. Басынан бірнеше рет соққы жасап, бәйтті жақын маңда қоқыс төгетін жерге тастап кеткен. Бар кінәсін мойындағандығын ескере отырып, сот қылмыскерді 18 жыл бас бостандығынан айырды. 18 лет лишения свободы с конфискацией имущества за отбывание меры наказания в исправительной колонии строгого режима. Меру пресечения осужден до вступления приговора закона в силу оставить прению содержание под стражей. Срок отбытия наказания осужден с зачетом содержания под стражей исчисляется с 18 июля 2015 года. Өмірі қыршын кеткен қызың туған туыстары, достары болса, бұл үкіммен келіспейді дегенмен, одан артық қатаң жаза заңда жоқ көрінеді. Он убил жестоко. Он это умышленно сделал. Наши сердца эти 18 лет они никак. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды шенділері бұйыл жаңа жылға дайындықты тәуелсіздік мерекесінен кейін ғана жүргіземіз деп сендірді. Былтыр екі ай бұрын жарық шамдарын іліп, алғашқы шыршаны жарқыратып жіберген атқамінерлер ағымдағы жылы тіпті безендіру жұмыстарына да бір тиын бөлінбейтінін айтты. Өткен жылы тәуелсіздік алаңында еліміздің бас мерекесінде тірі жан болмай, 17 желтоқсан күні биіктігі 25 метр шыршаның жарқырауы елдің әлі есінде. Шенеуніктер екі ай бұрын қалаға 200 шырша мен 80 аяз ата қасындағы ақшақарды қосып алғаны бар. Оған бюджеттен 200 миллион теңге қаржы бөлген еді. Енді атқамінерлер сол алынған заттармен қаланы биыл қайта безендіруге бел буып отыр. Оның үстіне президент күні мен тәуелсіздік мерекесінен бұрын жаңа жылдың иісі аңқымайды, жарық шамдары жарқырамайды деп сендірді. Ал алаңдарға жасанды жасыл шыршалар орнатылғанымен жарық оттары қосылмайды. В новом году будут установлены. Жаңа жылға 2000-нан астам түрлі түсті әшекейлер қойылады. Безендірулер тек екі маңызды мерекеден соң басталмақ. Бірақ аса уақытты көп тұруды қажет ететін үлкен дарбазалар алдын ала орнатылуы мүмкін. Былтырғы шыршалар әлі жаңа күйде. Сондықтан соларды қолданамыз деп шештік. Еліміздегі туристік операторларға Мысыр еліне жолдама сатуға уақытша тыйым салынды. Демалушылар үшін жағымсыз жаңалықты Қазақстан Республикасы инвестициялар және даму министрлігінің азаматтық авиация комитеті хабарлаған. Бұл жағдай туристік компаниялардың да жұмысына кері әсерін тигізіп жатыр. Комитет Египеттегі ресейлік ұшақтың құлау себебін анықтағанша жолдама сатуға уақытша тыйым салған. Бұл жайт қаламыздағы туристік фирмалардың ісіне кедергі келтіріп жатқан көрінеді. Олардың айтуынша, қысқы кезеңде демалушылардың басым көпшілігі дәл осы мемлекетте демалуды жөн көреді дейді. Мамандар алдағы уақытта ішкі туризмге баса назар аударылатынына сенім білдіріп отыр. Этот случай в Египте. Египеттегі жағдай біздің жұмысымызға кері әсерін тигізіп жатыр. Себебі Египет туристер үшін қысқы кезеңде сұраныстағы бағыттардың бірі болатын. Ол жаққа жолдама алған демалушылар билетті Шри-Ланка, Үндістан, Араб әмірлігі сияқты бағыттарға ауыстыруына болады. Ал бұл бағыттарға барғысы келмегендер өз ақшаларын қайтарып ала алады. Бірақ ол қай уақытта берілетіні белгісіз. Хабарымызды одан әр жалғастырамыз. 21-ші ғасырдағы Алаштың ақ жолы, жалпыұлттық байқаудың екінші кезеңі қаламызда өтті. Қарағанды мемлекеттік университетінің қабырғасында өткен шараға Ақ жол демократиялық партиясының жетекшілері мен мәжіліс депутаты Азат Перуашев арнайы келді. Алаш тұлғаларын зерттеп зерделген тарихшылар мен жас әдебиетшілердің 18-і бірдей екінші кезеңге іріктелген. Оларға 25 мың көлемінде сыйақы табысталды. Гүлнұр Карыбжанова Астанадағы Еуразия ұлттық университетінде оқиды. Журналистика және саясаттану мамандығында екінші курс магистранты. Ол байқауға үшінші номинация бойынша, яғни алаш қайраткері жайында ғылыми ізденіпті. Оның ішінде Ақ қағаз Досжанованың өмірін екі жыл зерттеген. Өйткені алғашқы алаш қайраткерлерінің қатарындағы әйел адам ретінде бүкіл ісі қызықтырыпты. Алаш идеясын насихаттауға септігін тигізеді. Себебі олар өздерінің жұмысында жалпы ұлттық сипатқа басымдық берді. Сондықтан да біздің өзіміздің ұлтымыздың жалпы қазақтың тек ұлттық құндылықтарын барынша насихаттауында осы алаш ордашылардың өмірі туралы осындай байқаулардан көріп біліп отырмаса, немесе осындай сипаттарда насихаттап отырмаса, онда қазіргі таңда шыны керек өздігінен іздеп талпынып отыратын жастар өте аз деп айтуға болады. Шараның басты мақсаты алаш қозғалысының шығармашылық мұрасын және принциптік көзқарастарын зерделеу және оны қазіргі заманғы Қазақстан қоғамына тарату болып табылады. Ақ жол демократиялық партия ұйымдастырып отыр. Байқауға 50 адамның мақаласы ұсынылған. Пікірсайыс екі кезеңнен 4 номинация бойынша шығармашылық байқау пішімінде өткізілуде. Екінші кезеңге 18 жас тарихшы, әдебиетші, саясаттанушылардың тың дүниелер іріктеліпті. Алаштың жолын, қуатын, алаштың идеялық көзқарастарын кейін қарататын, насихаттайтын ұрпақтар, жастар көбейе түссін деген ниетпенен жасалып отырған байқау. Сол байқауға қатысушыларға тілейтініміз тек қана алға Қазақстан еңбектері жана берсін деп. Байқауға өз елінің тағдырына бейжай қарай алмайтын, ұлты және саяси партия мүшелігіне қарамастан 18 бен 35 жас аралығындағы студенттер, ғалымдар және журналистер қатысқан. Екінші кезеңге өткен сайыскерлерге Ақ жол партиясының төрағасы, мәжіліс депутаты Азат Перуашев ынталандыру сыйлықтарын табыстады. Үш жыл қатарымен өткізілген іс-шара барысында 21-ші ғасырдағы Алаштың ақ жолы атты кітаптың тұсауы да кесілді. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қазақстан Республикасының ұлттық банкі ескерткіш монеталар қатарын толықтырды. 13 қарашадан бастап, Мәлік Ғабдулинге 100 жыл монеталары айналымға шықты. 50 және 500 теңгелік номиналмен шыққан ақша есте қалатын оқиғалар мен біртуар адамдар сериялары негізінде жарық көрген. Кеңес одағының батыры Мәлік Ғабдулиннің туылғанына 100 жыл толуына орай шығарылған монеталар күмістің проф сапасымен және неизделбер қоспасы негізінде жасалған. 500 теңгелік номиналмен 1000 дана шықты. Оның құны 9100 теңгені құрады. Ал 100000 данамен шыққан 50 теңгелік номиналдар құны 50 теңге. Оларды ұлттық банктің бөлімшелері және сайты арқылы сатып алуға болады. Қазақстан Республикасы ұлттық банкі есте қалатын оқиғалар мен біртуар адамдар сериясымен Мәлік Ғабдулинге 100 жыл атты ескерткіш монеталарын шығарды. Олар күмістің проф сапасымен 500 теңгелік және неизделбер қоспасынан 50 теңгелік номиналдармен шықты. Қарағандылық кітап сүйер оқырман фантастика әлеміне шарлай алады. Жазушылар Дмитрий Пахомов пен Нұрлан Тоқсанов бірігіп жазған «Дорога с шахом» деп аталатын туынды жарыққа шықты. Екі серіктес қаламгердің жазған шығармашылық еңбегінің ашылу салтанаты Қарағанды облыстық бейнелі өнері мұражайында өтті. Кітаптың ашылу шарасын авторлардың бірі Дмитрий Пахомов жүргізіп отырды. Сөз алған қаламгер алдымен туынды туралы қысқаша мәлімет беретін бейнероликті жиналған көпшіліктің назарына ұсынды. Аталмыш еңбек екі жазушының бірнеше жылдан бері бірігіп жұмыс жасауының жемісі. Дмитрийдің бұл серіктес автормен ұйымдасып шығарған тұңғыш жұмысы. Оның шығармалары бұған дейінгі түрлі әдеби жинақтарда басылып шыққан. Сондықтан аталмыш туындының өзге еңбектен бәсі бөлек дейді автор. Бұл кітапта қозғалған тақырыптар саналуан, саяси өмірді сипаттайтын әңгімелермен қатар махаббат фэнтези туралы шығармалар да бар. Онымен қоса тарихи тақырыпта жазылған туындылар да кірістірілген болатын. Автор мұндағы кітапта фантастикалық шығармаларды көбіне арқа өттік дейді. Онымен қоса адамды тану, болашаққа көз тастау, бүгінгі кезеңді айту сияқты бірқатар міндеттер қойылғанын айтқан Дмитрий, бұл туынды көпшіліктің көңілінен шығады деп сенім білдірді. Кітап алдағы уақытта қаламыздағы кітап дүкендеріне түседі деп жоспарланып отыр. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Теміртауда иттерге арналған сайыс өтті. Ұйымдастырушылар тіпті төрт аяқтыларға түрлі киімдер кигізіп, сән үлгісін көрсетіп әуреге түсті. Өңірге таңсық шара болған соң Теміртау тұрғындары мәдениет сарайында бас қосып, төрт аяқтылардың мерекесінде мәре сәре болды. Қазақ жеті қазынаның біріне жатқызған иттердің түр-түрін осы жарыстан кездестіруге болады. Анастасия Карлова да сайысқа төрт аяқты серігін ертіп келген. Оның айтуынша, мұндай тұқымдас иттер көбінесе бала қарауға жақсы. Былайша айтқанда, тәрбиешінің рөлін атқарады. Ал бүгінгі жарыса ол ақ қылшықты ермасын бар қырынан көрсетпек. Бұл жарысқа оны басқа да иттермен бірге өнер көрсетіп араласын деп алып келдім, адамдар көрсін дедім. Себебі итті мұндай тұқымы қаламызда өте аз ғой. Ал ирманы баламның туған күніне сыйлық ретінде сатып әкелген болатынмын. Қазір ирма бар болғаны 11 айлық. Бұл жарысқа иттің 27 түрінен 30-ға жуығы қатыстырылуда. Шараға жиналғандардың жетегіндегілердің дені неміс овчаркасы мен хаски тұқымдас иттер. Арасында терьерлер де бар. Тіпті мына біреуі есімен бірге өнер көрсететін. Қауқары болмаса да қолтыққа қысылып жеткен бұл жерге. Иелері иттерін жетектеп жүріп, олардың бар өнерін паш ететін жарыста иттер иелерін сүйреткен сәттер де болды. Аталмыш сайыс бірінші рет ұйымдастырылып отырылған жоқ. Құрғақ жер деп ат қойып айдар таққан төрт аяқтылардың додасы былтырғы жылы алғаш рет Шахтинск қаласында өткен болатын. Ал бүгінгі байқаудың маңыздылығы басқада. Иттердің түрлі бұйрықтарды орындауы, иелерін қаншалықты тыңдайтындықтары және оларды қаншалықты қорғайтындықтары анықталды. Ал неміс овчаркаларына иісшіл иттерге бөлек сайыс ұйымдастырылды. Оларға жасырылған анаша жарылғыш заттарды табу тапсырмасы жүктелді. Бұл көңіл көтерерлік шоу кинологтар жұмысын кейіннен танымал етуге арналған. Яғни адамдар итке тек төрт аяқты хайуан, үй жануар деп қарамай, оның басқа да мүмкіншіліктерінің бар екендіктерін мойындайды. Көбі бұл жарысқа бірінші рет қатысса, кейбірі бірнеше сайыстардың жеңімпазы. Ұйымдастырушылар жарысқа қатысуға ниет білдіргендердің санының артып келе жатқанын алға тартып, мұндай шараны енді міндетті түрде жыл сайын өткізіп отыруға уәде берді. Меруерт Балкиева, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Арнамыздың тілшілер дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.